Жыл басынан бері құрылыс материалдары да шамамен 16%-ға қымбаттап кеткен. Әсіресе цемент, кірпіш, бетонның бағасы айтарлықтай өскен. Бүгін үкіметте талқыланған мәселені тілшіміз тарқатсын. Құрылыс материалдарының құны биыл айтарлықтай аспандап кеткен. Бағаның дәл бұлайша құбылуы бұрын байқалмайтын дейді көпшілік. Абой біз 12 мыңнан алып отырмыз. Былтыр біз ондайдарды 8 мыңға емес, олай алатынбыз. Бетонит, жаңағы шпаклевка деген. Бәрі 200 үшінде қымбаттап тұр ғой бәрі. Ресми мәлімет бойынша бетон 12%-ға, цемент 5%, полиэтилен құбырлары 10%-ға өскен, ал силикат кірпіштер құны 6%-ға артқан. Көтерілудің негізгі себептері электроэнергиясының, магистралдық теміржол желісі мен жанар жағармай материалдары қызметінің қымбаттауы болған. Агенттік жүргізген баға мониторингіне сәйкес, зауыттан тұтынушыға дейін цемент құнының өсуі 20%-ды құрайды. Бағаның шарықтауына алыпсатарлардың қатысы бар дейді жауаптылар. Яғни ортада жүріп пайда табатындар ойына келген бағаны қояды. Әсіресе арматура, шыны сияқты шетелден келетін тауарлар құны осының әсерінен қымбаттап тұр. Арматура өндірісінің нарықтағы металл сынықтарының тапшылығына байланысты зауыттар іс жүзінде 60%-ке қамтамасыз етеді. Бүгінгі таңда отандық арматурамен қамтамасыз етуді арттыратын 3 жаңа зауыт салынды. Құрылыс материалдарының қымбаттауы тұрғын үй бағасының өсуіне де мықтап әсер етіп отыр. Мысалы, биыл бастапқы тұрғын үй 8%-ға, екінші нарықтағы үй 13%-ға қымбаттаған. Сондықтан үкімет басшысы министрлерге әкімдермен бірлесіп, өнімді жеткізушілерді қатаң бақылауды тапсырды. Сондай-ақ құрылыс материалдарына баға белгілеу мәселесін қарастыру қажеттігін айтты. Амангелді Мақсат Тастембек, Қазақстан ұлттық телеарнасы.